Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Түркістан облысының жаңалықтарымен студияда Жомарт Бегімбет. Сурдо дұрмыр сайтын әріптесім Мира Төленқызы. Түркістан облысында бір ауылды түлетіп тұрған үш үй бар. Тіршілігін көрсеңіз, қаймағы бұзылмаған нағыз өлке деуге болады. Атауының өзі тарихтан сыр шертіп тұр. Бұл қай ауыл десеңіз, Үсіктас. Бәйдібек ауданына қарасты елді мекеннің бір күнгі тіршілігін көріп, Үсіктас тауы туралы білгіңіз келсе, келесі бейнематериалға назар аударуды ұсынамыз. Біздің әріптестер тас жолды еңсеріп, мал шаруашылығымен айналысып отырған аймақты көріп қайтты. Үсіктас. Бәйдібек пен Созақтың дәл ортасында тұрған ауыл. Шымкент қаласына шыққан біздер 130 шақырым асфальт жолмен жүріп, сақырлаған тас жолға тап болдық. Бұл бағыт Үсіктасқа жетелейді екен. Мыңғыраған қойларды көріп, тұрғыны көп ауыл екен деп шамаладық. Сөйтсек, бұл мекенде бар жоғы үш ғана үй тұрады екен. Тіршілігін көрсеңіз, нағыз қазақтың салт-дәстүрін, тұрмысын көз алдыңызға келтіреді. Ақ самаурын сақырлап, құрт жайылып, төртілік леп жатыр. Ауылдың жұпар иісінің өзі адамға жылылық, мейірімділік сыйлайды. Себебі ауыл қазақтың құт мекені, алтын бесігі. Қаймағы бұзылмаған нағыз өлкенің тыныс-тіршілігімен танысу үшін көше бойындағы ауыл тұрғындарымен амандасып едік, бірден қонақжайлық танытты. Су, жарық, жол болмаса да 11 жасынан бері қоныстанған мекенін мақтан тұтатындығын Сейтахан Әшімқұлов айтуда. Үш жанұяның да күн көрісі мал шаруашылығы. Төрт түлігін түлетіп, егісін шайқалтып, шаруасын өргеге сүйретіп отырған ауыл бүтін бір елдің асыраушысы, қайнаған еңбекті және ұлттың руханияттың қайнар көзі іспеттес. 8000 гектар ақ егіс жер болған. Егіс егілетін. 14000 қой болған. 95-ші жылға дейін барлық жерде свет бар тұғын. Былай қарай Сартау дейді, соққа қарай 8 километр, шоқыға 12 километр жерге свет жанып тұратын бәрінде. Көшенің ішінің бәрінде свет бар тұғын берді. Берді 16 белорус болды. Трактор істе бәрі, жұмысшылардың бәрі өзімізден шығатын. Өз жерден Дүйсенбеков, Санақ, Сұлтанқұл, Нұрәлімбек дегендер, Передовай қойшы оған. Сұлтанқұл, Нұрәлімбек еңбектегі ерлігі ма, жатырда ойсылаға дей ма, сондай ордыңның екеуін аған. Бұрынғы Совет үкіметінің кезінде жеңіл мәшіне мінген со, 74-ші жылдары қойшылар өсірді отыр. Кейін ұйымдастыру келді, егемендік алдық деп, свет өшті, жұмыс құрды, жұрттың бәрі күн көру үшін жан жаққа көшті ғой сонымен. 98-ші жылға дейін болды бұйырда қалық. Одан кейін қалаға кетті, орталыққа кетті. Әргім балапан басымен, тұрымдай тұсымен кетті. Мен қимылдаған жоқын отырмын. Тұрғаныма 58 жыл болды өсерді. Өсерді 30 жыл қызмет істедік. Трактор дайда, қойда бақтық, қызметте істедік. Қазір не аламыз өзіміз? Жеке шаруашылық дегендей. Техникам бар, айтыр өзіме жететін мал шаруашылығы бар. Соның жағдайын істеп, қазір бізде балалар шөп дайында батыр. Әкім кеп тұрады, ауылдым, алға бастым. Көктемде бірге кеткен мынау. Жолды көрген шығарсыңдар, жолды айтқам соған. Мынау жолға мен бір өзім шамам кемейді. Бір грейдер беріңдер. Әфер, тара деді ма жаңағы. Организацияда. Бір екі күн мен үйге жатқызып, шай пайым берейін. Мынау жолды жөндеп берсін. Оған мақұл деп өткенде, аудан әкім ауысты, одан кейін білмеймін, маған кесін деген екен соған бір
жағы жанармайға ақша алып келді деген деген қан екен оған. Мұна карантин болды да мен барамай қалдым. 8 километр тасжол арғыра асфальтке қосыламыз. Мұна ақта қара жолда бар, қыстың мұны. Жағы өздерін көрген қия таудың асын қыстың мұны қар басып қолады. Негізі үсіктас емес, үсіктас болған мұны мағады. Қазақшасы, орыстар тілгеме үсіктас деп кеткен. 58 жылдан бері осы өлкені мекен еткен Сейтахан Әшімқұлов атайдың үсіктас тауы жөнінде айтқан мәліметтері бізді сол мекенге жетеледі. Бұл ауылдың мақтанышы да, байлығы да үсіктас тауы екен. Атауының өзінде сан мың ғасырлық тарих жатқан бұл мекен жөнінде ақпарат іздестіре бастадық. Сөйтсек, ата өзгеріске ұшыраған тауылды кезінде тесіктас деген екен. Қыратты жолмен шамамен 2 шақырым қашықтықты бағындырып, таудың бөктеріне жеттік. Ары қарай жаяу көтеріліп, құдды бір дәл ортаға қалап қойғандай тастардың басына көтерілдік. Еліміздің кез келген тау тасын түрсең, тарих сайрайды. Мәселен, мен отырған ежелгі үсіктас. Мұнда дәл осындай үш тесік болған, алайда біреуі белгілі бір себептермен тасы жерге құлаған. Дәл қазіргі тесіктің жағдайын көрсеңіз, тастары үгіліп тұр. Ауа райының себептері болар. Бұл табиғаттың бір жаратылысы. Оны біреу соққолдан соққан жоқ, қараңыз айтпесе, мұны енді тас жоқ, мұны енді тас жоқ, тәл ортадан үйіп қойыпты. Бұл табиғаттың бір өзінің бір құпиясы несі ғой. Ал шариғатта мұғжиза дейді. Ол сондай нәрсе болар. Мұны енді үсіктас деген бұл алтын жер ғой. Мұның жеріне жер жетпейді. Үсіктас емес, тесіктас. Үсік деген қазақша айтқанда үсіген, келмен үсіген. Да? Қазақша таза өзіне келсек, тесік тас. Мұның тесігі үшеу болған. Үш тесік. Еді алды, ай бой, құдай ау, қай жыл екен, еді бірінші жылы. 47 жылы. 47 жылы, март айында 40 жел сілкінісі болды. Таулар сілкінді. Мұнарда түскен тастар бар, мұнарда. Сөйтіп ортадағы тас құлады. Бір тесік. Бір тесік. Сөйтіп екі тесік қалды, екі жерде бейді. Кеше 56 жылы, мынау 54 жылы алға бассақ бозы құрылды ғой тың жерге, тың айқандарға. Соған жағағы орыстар келді ғой, қазақ емес. Сөйтіп 56 жылы, мынау неде? Үсіктас алға бас сапқозының бөлімшесі болды ғой. Сонымен орыстар келді дағы, мұна өзінде пәлевой станы тұрды вагоны. Орыстар қызды балғамен ұрып құлады той мұнан. Міне, ады, жаның күйзеліп көзеді, ол тұрған нәрседі ғой. Міне саған орыстың берген байдасы. Үсіктас ауылының таза ауасын жұтып, тұнық суын ішіп, көркем табиғатынан қуат алып өскен жандардың бірі дәл осы Қуатбек Байзақов. Туған өлкесінің топырағын барынша қадірлеп қастерлейтін қария үшін туған жерінен асқан мекен жоқ. Қыр басында отырып, 83 жастан асқан қарт кісі біраз естеліктерін бізге айтып шер тарқатты. Бұл ауылда кезінде 70-80 жанұя өмір сүрген екен. Қилы замандардың ағысымен көпшілігі көшіп кеткен. Сол баспаналардың қабырғалары әлі бар. Кезінде тойтомалағы үзілмеген, тіршілігі қайнап тұрған елді мекенде үш қана отбасы тұрады дегенге сенгіміз келмеді. Алайда шындық осы. Кіндік қаны тамған ауылынан көшіп кетсе де, балалық шағын, өткен ғұмырына деген қимастық сәттерді еске алу үшін кемінде жылына 2 мәрте келемін дейді. Ауылды түгелімен көру үшін Үсіктас тауының шыңына шығып, ұзақ ойланған қарияның көзінен мұң байқадық. Көз алдында мен айтып алған мұнараға келемін.
аяғым 20-ға ғана бейіл, 4-ші жыл болады ма, 3-ші жыл болады ма. Мен келем осы араға, мына менің орным. Бұрада ана қарап отырғанда мен өзім-өзім тоямын ғой. Анарда пәленше бар еді, анарда төленше бар еді. Рақат қой. Мұнардан мен осы араға жылына екі рет келем. Ол жасырмаймын, қанша жыл болды. Анарда анам жатыр. Анамның басына келіп білген Құранды оқып кетем жылына екі рет күзде, көктемде. Ал оған келмей қалсам, менің жағдайым жоқ, бітті. Аллаһу акбар. Сондықтан мен мұны көрмесем тұра алмаймын. Бір енді жұртқа енді бір жаман жер шығар енді. Жұртқа да өле енді, әркім әртүрлі ғой, әркім өзінің ғой несі бар. Мен үшін бір жетпейді ғой, бұған жер жетпейді. Ал енді мына тасқа астында өстім мен. Мынадан басқа маған биік тау жоқ. Ал осыған келіп осы орында отырып кеткенде мен қандай бақыт отам, үйге барғаннан кейін бір жақтап өзің өзің ел алып отырасың. Ал енді мұны көрмесе мұның күні қараған жағдайы сондай. Үсіктас, үсіктас мына ойдан өзен сарқырап ағып жатады. Мынау бізден 25 шақырымдай жерде тас көмірдегі шахта болды. Соны қазған кезде бұл өзен тартылып қалды. Ана шахтаның ішінің бәрі су басып кетті. Сол ол шахта да кейін жабылды. Біздің суымыз сол ақпай қалды. Былтырлар көп еді. Бақпай қалды деді өзімді. Өзіміздің ана үй жақ тұрып жатқан жағымызда ол қараулақ дейді. Бөлек су бар. Жерінде байлық бар енді білмеймін. Ондай жер деп жатқан жоқ. Геологтар келді осы. Бір жыл болды кеткеніне. Екі жыл зерттеді. Мұнай бар дейді. Вообще, біраз нәрсе бар жердің астында, бірақ бізге айтпайды. Алматыға лабораторияға жібереміз деді. Алматыдан келіп екі жыл зерттеді жатып. Олар былтыр қайтып кетті. Ауыл адамдарының айтуынша мұнда екі жыл бойы зерттеу жұмыстарын жүргізген ғалымдар өткен жылы қайтып кеткен. Үн-түнсіз кеткен геологтардың білген тапқан ақпараттары өкінішке орай бізге беймәлім. Осы күнге дейін тесіктастың тереңге тоңған тарихы көпшілікті қызықтыра білді. Сақина тәрізді тесіктердің қасиетіне сенетін жандар тау бөктерінен келіп ниет етіп, тесік арасынан өтіп арман тілектерін тілейді екен. Қасиет қонған үсіктастың қасиетіне дәлел аңыз әңгіме. Және бұл жерде енді тарихи ескерткіш десек болады. Енді бұл енді табиғаттың жаратылысы. Бұл ешқандай да бір қолдан жасалған дүние емес. Мынау осы Сұтас өзенінің бойында орналасқан осы кішкене тауымыз бар. Бұл жерде енді негізі жаңа ақсақалымыз айтып өтті ғой, үш тесігі болған деп. 47-ші жылы қатты жер сілкінісінен біреуі құлады, екінші 53-ші жылы тың игеру кезінде сол жаңа сырттан келгендердің адами факторлардың жағдайынан бұзылғандығы бүгінгі таңда осына бір ғана тесік қалып отыр. Енді бұл тесіктің қаншалықты қасиеті бар, немесе бір қандай да бір несі бар екен, ол жөнінде бізде жалпы ешқандай зерттеу жұмыстары жүргізілмеген ондай дүниелер. Ал енді осы жердегі осы ақсақалдардың айтуы бойынша аңыздарға айтылған аңыздарына ескергенде бұл жердің жаңағы адамдардың арман тілектері дейді ғой, сақинаның көзіне өткен кезде арман тілектері орындалады деп атады ғой, сондай сияқты аңызы бар. Жалпы мынау Сұтас елді мекеніне кіріп келе жатқан жерде екі сайдың ортасына тоғысқан жерде бір төбешік бар, ол жерді қыз әуле деп атайды. Жаңағы өздеріңізде кіріп келе жатқанда байқаған шығарсыздар. Бұның қыз әуле атану себебі енді жаңағы аңыздарға сәйкес айтылып отыр ғой, Сырда, Сыр өңірі деп айтылады. Сонда бір екі ғашық болған екен. Сөйтіп бір жағдайлармен екеуі қосыламай, екіге айырылысып кеткен екен. Сонда жаңағы қыз өзінің жігітін сүйгенін қатты аңсағаннан, сағынғаннан
сол жігітке қосылу жағын армандайды екен. Сонда айтылған екен, осында Үсіктас деген бір тау бар. Енді өзі Үсіктас дейміз ғой, жалпы Тесіктас негіз бұның аты да. Бұрын Тесіктас деп аталған ғой негізінде. Кейін Үсіктас деп неғып кеткен, желдің несінен тастардың үсік алып тұрған сияқты түрік әлпет көрсетуіне байланысты. Сол тесіктен өтсең, арман тілегің орындалады деген сондай не естіген. Сонан кейін сол қыз өзінің бүкіл несін бәрін жинақтап жолға шығып, осында келген екен. Сонда түн жарымда осы елдің үстіне келіп, жаңағы екі сайдың қосылған жеріне төбешікке келіп, елді көрдік қой, жеттік қой, енді таң атсын Құдай қаласа. Сонан кейін осы таң атқан кезде барып сол тесіктен өтермін деген арманы болғанда, сонымен өздері сөрге тоқтап, жаңағы демалып алып тынығуға тоқтаған кезде Құдайдың құдіреті шығар, может сол кездегі өзінің дәм тұзының таусылған шығар, жылан шағып, жаңағы қыз сол жерде қайтыс болады. Содан сол жер қыз әулі деп аталынғанда. Енді екінші бір жағдай осы айтылып жатқан әңгіме жаңағы төбешікте осы кешегі 47-48 жылдарға дейін дейді көк бір шырағдан түн жарымда түн қараңғы түнде сонда бір көк шырағдан жанады екен. Сол мұнда осы 47-48 жылға дейін жанған, кейін ол шырақ көрінбей қалған. Ал енді оның өз жерінің бір қасиеттілігін сібір ошағы дейміз ғой, сібір жарасы дейміз, малдарда болатын. Енді бұл жерде бізде Бәйдібек ауданы жалпы егін шаруашылығы мен мал шаруашылығы ғой. Сол малдарды атарымен апарып сол төбешікке үйірген кезде бір күн түн өтсе жаңағы жарадан жазылады екен. Бүкіл атар жазылады екен да малдың. Сондай қасиеттілігіне неғылып соны қыз әулі деп атаған. Енді осы сонау сырдың бойынан сол аңызға сүйенетін болсақ, сырдың бойынан осында тауға келіп жаңадай осы тесіктен, яғни Сақинаның көзінен өтсе арман тілегі орындалады деген сондай адамдарда қалыптасқан. Жалпы бұл ешқандай тәлі тарихи орындарға басқа енгізілмеген, бірақ алайда осы білетіндер, осы өңірді білетіндер, осы таудың білетіндер келіп осы тесттен өтіп атады. Бірақ енді оның қаншалықты шындыққа жанасатын, жанаспайтын, немесе діни бағытта айтылатын болса, ол қаншалықты рас екеніне о жағына мен ешқандай не бере алмаймын. Бірақ көптеп адамдар келіп атады осында. Көруге келеді, көктем, көбінесе көктем айларына келеді. Айғақ теле арнасының түсірілім тобы бұл мекеннің ішіне бүккен сыры мен тарихын толығырақ алда уақыт эфирге ұсынатын болады. Жаңа жобаның мақсаты рухани орталықтың туристік нысандарын жаңа қырынан көрермендерге ұсыну. Зарина Қалиева, Ғалымжан Ерназаров, Абылайхан Айдарбеков, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Өзге де ақпарат, биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге бірқатар өзгерістер енгізілгені белгілі. Сынақтың талаптары да күшейтілді. Түркістан облысында бұл бағытта мектеп түлектері мен ата-аналарға да түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қауіпті індеттің таралуына байланысты облыста барлық қала аудандарда сақтық шараларын сақтау, тиісті ережелерді енгізу шаралары атқарылып келеді. Бұл тұрғыда ұлттық бірыңғай тестілеуді ұйымдастыру және өткізу жөніндегі Шардара аудандық мемлекеттік комиссияның төрағасы, аудан әкімінің орынбасары Бауыржан Шөмпеевтің карантин режимінде өткен ұлттық бірыңғай тестілеу жайында айтылған брифингін назарларыңызға ұсынамыз. Құрметті тестке қатысушы түлектер, қадірлі ата-аналар, бүгін өздеріңізбен арнайы осы түсірілімді жасап, сіздерге жолдауды жөн көріп отырмыз. Өздеріңізге белгілі, 2020 жылы маусым айында өтетін ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде пандемияға байланысты санитарлық эпидемиялық шаралар күшейту жөнінде тек қана бізде емес, бүкіл елімізде шаралар қолға алынып жүргізіліп жатыр. Осы бойынша бүгін арнайы өзімнің қатысуымда осының қалай өтетін жөнінде біз түсірілімді жасадық. Оны менің осы сіздермен өткізген тікелей эфирден кейін өздеріңіз көресіздер. Жалпы 2020 жылы аудан бойынша маусым айында осы ұлттық бірыңғай тестке бізде 1012 оқушы тапсырып отыр. Одан бөлек Жас Ұлан әскери мектебінен 4 қатысушы бізге тіркелген. Жалпы осы 22-26 маусым күндері аралығында 1016 оқушы 5 лекте жаңағы тестті тапсырады. Лектер арасында апелляцияға үзілістер болмайды. Апелляция тестпен қатар жүріп отырады. Шадыр ауданы бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу нөмір 1 Мұхтар Әуезов атындағы жалпы орта мектебінің базасына өтеді. Тестілеуге 12 негізгі және 2 резерв аудитория дайындалған.
одан бөлек ұялы байланыс телефондарының сигналдарын басатын 14 құрал сатып алынып, тестілі орталында қазір пайдаланып жатыр. Бұл құралдар тұншықтырғыш әсер ету аймағы 100 метр болғандықтан ұялы байланысқа тосқауыл болуға жеткілікті. Ата-аналарға тағы бір ескертіп өтетін, атап өтетін мәселе, ата-аналарға тестілеу кезінде мектеп ғимаратының жанында болуға болмайды. Ата-аналардың тестілеудің өту барысын көру үшін интернет желісі арқылы онлайн көрсету мүмкіндіктері жасалып қойылған. Жалпы Шадыр ауданы орталық ауруханадан педиатр дәрігерлер мен жедел жәрдем көліктерімен кезекшілік ұйымдастырылған. Енді жаңағы оқушыларымыздың, тестке қатысушылықтарымыздың осы тестке қатысу барысымен тағы бір атап өтсем. Тестке қатысушылықтар маскамен тестілеу орталығына келеді. Одан соң орталықта кіре берсе санитайзер орнатылған, сол санитайзерге орнатылған, сол санитайзерді қолыңыз аласыздандырады. Одан кейін арнайы дайындалған дезинфекциялық тоннеліне кіреді. Шыға берісінде аяқ киімге арналған дезинфекциялық кілемше орнатылған, сол жерге аяқ киімін басып дезинфекциялардан өтеді. Келесі кезекте медициналық қызметке тұрады, ол жағы тестілігі қатысушы түліктің дене қызуын өлшейді. Одан кейін тестке қатысушы маскасын шешіп, өзің кейіпкеген маскасын шешіп, сол жерде арнайы қызметкер оған респиратормен қажеттілігі бойынша жағы қолына бір реттік резиналық печатка беріледі. Келесі кезекте жаңағы бізге тестке қатысу түлегіміз отыратын орнына тіркеледі, өзінің түсішін жеке басын сәйкестендіріп болған екенін қолын қояды. Сол жерде егер артық заты болатын болса тіркеп, сол жерде қалдырып кетеді. Одан кейін ішке кіреді, іште тыйым салынған заттарды кіргізілуін алдын алу мақсатында металл іздегіш арқа орнатылған. Одан шыққаннан кейін металл іздегіш құралмен қосымша тексеріледі. Одан шығып, жаңағы қатысушы, тестке қатысушы азамат тағы да санитайзердің қолын заласыздандырып, өзінің аудиториялық орнына отырады. Аудиторияда орында бекітілген орнына. Сол отырғаннан кейін тестілеу басталады. Тағы бір атап өтетіні, ол жаңағы тестке қатысушы түлектерінің аудиториясының барлығы алдын ала кварц аппараты арқылы залалсыздандырылған. 30 минут бұрын ол дайындалып, аудитория дайындалып отырады. Жаңағы сіздерге тағы бір атап өтетін мәселе, барлық аудиториялы бейнекамералымен жасақталған деп атап өттік. Ол бейнекамералы ситуациялық орталық арқылы бақыланып отырады. Ол жерде оқушының тек қана қатысушының тек қана қатысы өмес, оның жасап отқан әрекетінің бәрі сол жерге түсіліп отырады. Жаңағы сол жердегі камералардың егер оқушы, жаңа тестке қатысушы заңға қайшы әрекеттер жасап жатқан болатын болса, ол ана жерде өзі ақылды камера дейді, ситуациялық орталыққа сол тестке қатысушы туралы сигналды жіберіп, ол қатысушы қатаң бақылауға алынады. Яғни бұл дегеніміз жаңа тестке қатысушы түлектеріміздің жаңағы қажет емес заттарды, тыйым салынған заттарды пайдалану қажет еместігінің тағы бір көрсетіп отыр. Өздеріңіз белгілі, егер ол анықталған жағдайда тестке қатысу үшінің ақы түзіледі, ақы түзіліп ол тесттен шығарып жіберді. Және тестке бұл ағымдағы жылы қатыспайтын болады. Жаңа атап өттім, бейнекамералардағы тестке қатысу үшінің барлық әрекетінің барлығы жаңағы камералардың жадында сақталады. Ол қажет болатын болса тамыз айының бүкіл бойында сақталып тұрады. Қажеттілігі болатын болса ол көріп қайтадан сол жерде жаңағы тиісті баға беріліп отыратын болады. Енді бұның барлығы сақтық шараларды, жаңа аталып жатқан қорғау шараларының барлығы мынау түлектеріміздің өзінің білімімен, жаңағы өзінің білімін дәлелдеп, еліміздің болашағын өзінің білімді дарында азамат ретінде үлесін қосу үшін жасалып жатқан шаралар. Мен ойлаймын, біздің Шадыр ауданының түлектері де өзінің білімін дайындалып осы наурыз айынан бері, өздеріңіз білесіздер, мына пандемияға байланысты тікелей контакт болмағанымен барлық оқушылар үйлерінде дайындалды, өзінің деңгейінде, жоғары деңгейде дәлелдеп шығады деген сенімдемін.
Сонда Шардар ауданында тағы бір отбасы баспаналы болды. Облыс әкімінің қамқорлық бағдарламасы аясында Шардар ауданы әкімдігінің қолдауымен Тұрысбеков ауылының 20 жылдық мектеп түлектерінің ұйымдастыруымен тағы бір мұқтаж отбасы баспаналы болып отыр. Түлектер алта баланың анасы Күміс алқа иегері Бақытгүл Налтаева, шаңырақ иесі Жалдамалы Шопан болып жұмыс істейтін әкесі Құттыбай Әуелбековтің отбасын үлкен қуанышқа кенелтті. Сонымен қатар аудан әкімінің орынбасары арнайы барып 20 жылдық түлектерді аудан әкімінің алғыс хатымен марапаттады. Бұл үй ағымдағы жылы ауданда демеушілер тарапынан беріліп жатқан 9-шы баспана болып отыр. Мұнда игі бастамалар алдағы уақытыда жалғасын таппақ. 20 жылдық түлектерді ең бірінші әрине тәрбие берген ол ата-анасы, одан кейін мынау өздерінің оқып шыққан мектебі, содан кейін мынау ортасы. Міне сол тәрбиенің арқасында 20 жылдан кейін бас қосып осы мектепке бұрынғы кездері мектепке бір жаңағы жақсы естелік қалдыратын болса, қазір мектепке мемлекет тарапынан барлық қолдаулар көрсетіліп жатқаннан кейін мынандай игі қайырымды шараны қолға алып осындай жақсылардың басын қосып мына игілікті шараны атқарып жатыр. Әрине бұл осы Тұрысбеков ауылының бастамасы, бұл бүгін болып жатқан тірлік емес, кеше емес, бұл бұған дейін де атқарылып жатқан жұмыс. Сіздерге қарап, осы Тұрысбеков ауылының жастарына қарап, қазір біздің аудан тіктеліп келе жатыр десе мен қателеспеймін. Себебі өткен жылы сіздер осындай түлектер көпбалалы анаға, көпбалалы отбасыға осындай пәтер берген кезде сіздермен бірге мына Қоссейіт ауылында тура осындай игі іс-шара жасап, бір көпбалалы отбасына пәтер сыйлаған еді. Міне биыл да мына сіздер 9-шы болып осы үйді тапсырып отырсыздар біздің ауданда. Қаламызда осы жылдың басынан екі отбасыға демеушілер тарапынан пәтер сыйланды. Одан бөлек мына қарекет қоры арқылы үш отбасына үй берілді. Рахмет. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2020 жылды еріктілер жылы деп жариялап, жалпы қоғам болып ел азаматтарына көмек, қолдау көрсету игі істердің бастау екендігін тілге тиек еткен еді. Осыған орай Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастамасымен ел аумағында халыққа құқықтық кеңес беру мақсатында адал көмек жобасы іске қосылған болатын. Бүгінде аталмыш жобаның маңыздылығын аңғарған Түркістан облысының аудан қала әкімдері өңір тұрғындарын толғандырған мәселелерге құлақ түріп, сан сауалдарды шешу жолында азаматтармен кері байланыс орнатуға белсенділік танытып, әлеуметтік желілер арқылы тікелей эфирге шығуда. Бұл бағытта Жетісай ауданы Қызылқұм ауылдық округінің әкімі Қойлыбеков Нұрақбай Сырайұлы тұрғын үй құрылысын жүргізу және жер телімдерін алу, ауыл тұрғындарын толғандырған өзге де мәселелер туралы сұхбат берген болатын. Саламатсыздар, құрметті әлеуметтік желі пайдаланушылар. Бүгін міне ашық атаулы көмек бойынша репортаж беруге келіп отырмыз, арнайы сұхбат беруге. Біз Қызылқұм ауылдық округі бойынша айтатын болсам, Қызылқұм ауылдық округінде 17 елді мекен бар. 11280 халық тұрады. Бұл 11280 халыққа 4 мектеп, 6 балабақша, 1 ФАП, 7 амбулаторлық нелер пункттер қызмет жасайды. Жалпы ауылдың аумағында 9000 гектар жер бар, соның қазір биылғы таңда 6788 гектар жеріне егістік жерінде біз 3775 гектар жеріне мақта, 2272 гектар жерге бақша, дәндік жүгері 176 гектар, күздік бидай 9 гектар, күріш 83, жалпы сүрлемді жүгесі бар, жүзім, барлығы біз 6788 гектар жерге біз егістік егіп отырмыз. Оның ішінде 148 гектар жер бізде ерте капуста егілген қырқалық, соның орнына екінші өнім егіліпті жатыр, егіліпті қойды қазіргі таңға, біз 70-80% екінші өнімді егіп отырмыз. Сонымен қатар жылыжай туралы айтатын болсам, бізде типовой, яғни үлкен жерге салынған жылыжай жоқ, бірақ үй іргелі жерлерде қазір
80 соттықтай жерге, үйірге жерлерге жылжай салынған. Сауда нүктелері, 22 сауда нүктелері дүкендеріміз бар. Одан бөлек біздің кәсіпкерлеріміз мебель жасау, одан пластик шығару деген мәселемен айналысады. Жалпы осы АСП алып, ары қарай өзінің жаңа бизнесін жасап отқан азаматтар бар ма сіздерде? Бар, ішінде бар. Кәсіпкерліктерін атаулы әлеуметтік көмек бойынша, иә. Өздерінің жаңа мал алып, өздерінің несін үлкендетіп отқандар бар. Соның есебінен бізде атаулы әлеуметтік көмек алушылардың саны азайды. Қазір азайды. Алдын бір 300-дей адамды обращение жасайтын болса, қазіргі таңда ол 80 адам жасайды, бірақ соның ішінде қазіргі таңда бар, 22 адам ғана осындай өтініш беріп, солар мақұлданған. Иә, солар ғана қазір алып отыр. Одан бөлек жағдайы нашар адамдарға ауылдың белсенді азаматтары, кәсіпкерлер осы кешегі неден бастап облыс әкімінің қамқорлық бағдарламасынан бөлек бағдарламадан бөлек өзіміздің кәсіпкерлердің есебінен өзінің солардың қамқорлығыменен әлеуметтік көмек көрсетіп тұрады. Оның үстіне кешегі облыс әкімінің берген нұсқамасы бойынша жаңағыдай біз 7 адам қамқорлық отырады. Бізде 7 отбасы, тұрмысы төмен отбасылар. Оларға да 7 кәсіпкер бекіткенбіз. Құдайы көмек беріп отырады. Жалпы бүгінгі негізгі не бойынша айтып өтсеңіз, негізгі тұрғын үй алу бойынша, бізде тұрғын үй салу үшін жер алу бойынша бізде қазір кезек жоқ. Бізде жер қоры бар, қазір өтініш тапсырады азамат. Ол жерді біз ауылды дамыту және құрылыс салу бас жоспарымыз бар, сол бойынша соған сәйкес береміз. Өтініш жазушы өтінішін жазады, ол өтініште өзінің мақсаты, одан кейін жаңа жердің көлемі, сосын жаңағы несі көрсетіледі өтініште. Оны біз комиссияға жолдаймыз. Архитектура, сәулет және құрылыс бөлімі жерге орналастыруға көріп, арғыда жерге орналастыру несін комиссиясын жібереді. Комиссиядан өтіп, оң қорытынды алған жағдайда біз оларға шешім шығарып береміз. Сіздер бұрында да бірден бере алу ондай жоқ, тек қана оң нен алу міндетті ғой. Оң нәтиже болды. Оған плюс қосымша жаңағы арызына біз жерді бұрын жер алған ба, жекеменшікке жер алған ба, сол анықтаманы сұратамыз. Одан басқа ешқандай құжат сұратпаймыз. Ал егер де оң нәтижені алып келсе, сіздер тарапынан не жұмыстар жүргізіледі? Не болса дейсің? Оң нәтижені алып келген жағдайда. Оң нәтижені алып келген жағдайда біз шешім шығарып береміз. 3 жылға шешім шығарамыз қазір. Уақытша ма? Уақытша. Сол 3 жылда ол өзінің мақсатты пайдалану керек. Егер де 3 жылдың ішінде мақсатты пайдаланбаса, ол қайтып мемлекетке қайтарылады. Мемлекетке алынып қойды, 3 жылдың ішінде. 3 жылда қайтып мемлекетке алынады. Жалпы өңіріңізде 3 ауысымды оқитын білім ұялары бар ма? Жоқ, бізде ол жақсы, ол жағдай шешілген. Қазір былтыр мен жаңа айтып өттім, 4 мектеп деп. Негізі 4 мектеп еді. Олдан былтыр 2018-ден бастап тағы да бір жаңа мектеп ашылған бізде, 200 орындық. Қазір биылға Датқа елді мекенінен 200 орындық тағы да мектеп салынып жатыр. Ол ертең құдай қаласа сентябрьде іске қосылады. Осы анау ауызсу мәселелері жаңағыдай қалай шешіліп жатыр? Жаңа Қостақыр елді мекені бар еді, осы уақытта ауызсу мәселесі бізде біз толық шешілген деп айта аламыз. Себебі бізде ең проблемный ауылымыз Қостақыр ауылы, ол Өзбекстан шекаралас елді мекен. Ол жерде де қазір магистралды жүргізіп дайындап қойды. Ертең осы жақын күндерде скважина қойылып іске қосылады. Қазір олар обега су тазартқышынан су пайдаланып отыр. Жалпы үйді үйіне кіріп дайын тұр. Ол өзі қосылады жақын күндерде. Өзге ауылдық округтерде? Өзге ауылдық округтердің бәрі проблемасы шешілген. Ауыз судан проблема жоқ десек те болады. Ал мынау енді өзіңіз білесіз, аудан әкімі Жамантай Бейсенбаевтың тапсырмасына сәйкес аудан көлемінде жаңа шаң жолдар мәселесін болдырмау, топырақ жолдар мәселесі, сол бойынша округіңізде атқарылып жатыр ма жұмыстар?
топырақ жолдар бойынша біздер қазіргі таңға 19 көшені ұсынып отырмыз. Ұсынып ақшасы бөлініп, жақын күндерде уже тас төселеді. Одан бөлек біз 3 көшеге тас төсеп қойдық биылға. Енді жағы тағы да арғыда 24 көшеге біз не пысыдысы жасалып, ақша бөліне деп жағы мәлімет алдық. Ол неден ол жұмыс жүргізіледі. Асфальт бойынша биыл Жамбыл көшесіне асфальт түсті. Одан бөлек Ақшағалы көшесіне асфальт түсті. Ақшағалы көшесіне жарықтандыру жүргізілді. Аяқ жол жүргізілді. Орталықта, енді біз Қызылмалын орталық деп сөйлейміз, орталық ауылымызда Яссауи көшесіне жарықтандырылды. Жалпы жарықтандыру мәселесі округ бойынша қалай болып отыр? Жалпы жарықтандыру мәселесі дұрыс қолға алынып отыр қазіргі таңда. Одан бөлек біз мектепке баратын жолдар. Жалпы мектепке баратын көшелердің қазір тізімін беріп отырмыз. Ол жерде жарықтандыру и аяқ жол салу биыл енгізіліп отыр. Осы мәселелер жақында оң шешім табады деп. А газдандыру мәселесі бойынша қандай жұмыстар? Газдандыру мәселесі бойынша қазір таңда жобалық сметалық құжаттары 17 елді мекенде жасалынып жатыр. Бірақ бізде қазір газ жоқ, бірақ енді биыл жасалынып жатыр. Биыл жасалынып жатыр. Жылдың аяғында әйтпесе енді жылы аяқтар деген үміт бар. Жалпы мына жан Нұрақбай аға, мына АқЖ дейді ғой, ақылы қоғамдық жұмыс бойынша сіздерде мамандар жұмыс жасап жатыр ма? Иә, мамандар жұмыс жасап жатыр. Қанша маман жұмыс? Біздер қазір 8 адам жұмыс істеп жатыр. Ол кісілер негізгі міндеті қалай? Олар жаңағы ақылы қоғамдық жұмыс орнын алды, тазалық. Елді мекеннің несіне тазалығына? Тазалығына жауап береді. Одан басқа біз жандегі жастар практикасымен жұмыс жасап жатыр. Олар өзіміздің әкімшілікте не жұмыстармен айналса да, операторлық жұмыстармен айналысып жатыр. Одан кейін мына елді мекендерге, көшелерге белгілер ілу бойынша да жұмыс жасалып жатыр. Қазір 554 үйге үй нөмірленді. Жалпы 1700 үй болса, соның қазір 554 үйі уже нөмірленіп бітті. Қазір нөмірлені жалғасып жатыр. Жалғасып жатыр ма? Енді мынау Жан Нұрақбайға, жан шаруалардың ағын су мәселелері сіздерде қалай? Ағын су жеткілікті беріліп жатыр ма жалпы? Ағын су биылға жақсы кетіп жатыр. Қазір 3 текше метр су алып жатырмыз. К-30 каналынан. Жаңа бізде Достық келеді ғой жаңағы Асқаров каналынан сол жақтан. Ағын су бойынша қазір жеткілікті. Елде диқандар қазір ағын суға ешқандай мұқтаждығы жоқ. Сондай ақ адал көмек жобасы аясында Жетісай ауданы Ынтымақ ауылдық округінің әкімі Жұрқабаев Марат Әшімұлы да тұрғын үй құрылысын жүргізу үшін жер телімдерін алу және ауыл тұрғындарын толғандырып жүрген өзге де мәселелер тақырыбымен тікелей эфирге шыққан болатын. Назарларыңызға ұсынамыз. Саламатсыздар, құрметті жерлестер, құрметті әлеуметтік желі қолданушылар. Біздің Ынтымақ ауылдық округі тарихынан бастасақ 57 жылы Победа совхозы болып құрылған. Оның жалпы жер көлемі Ынтымақ ауылдық округінде 7820 гектар. Оның 6493.6 гектары егістік жерлер, қалғаны үйіргелік жерлер көше жолдарына жатады. 1300 гектардан асасы. Елді мекендер саны 8, жалпы ауылылар саны 2300-ге жақын. Жалпы ауыл тұрғындарының 70%-тен аса күнкөріс көзі кешегі пай үлестеріне берілген егістік жерлер. Бүгінгі таңда егістік жерлер жалпы ауыл шаруашылық көрсеткіштері ауданның берілген тапсырмалары түгел орындалып отыр. Біздің ауыл әкімшілігімізде 4500 гектардан биылғы көктемгі егіс, 4540 гектар мақта, 1000 гектардан аса бау-бақша егілген, көкөністер 40 гектарға жақын, жеміс, жемдік жүгері 150 гектар, жоңышқа 700 гектарға жақын, жалпы маш күріш 70 гектарға жақын егілді. Бүгін күнде барлығы баптап күтіп, өз
үлестерінің көп күзге урожайы жаман болмайды деген болжамымыз бар. Сол 900-ден аса шаруа жоқтар тіркелген. Вообще ауыл шаруашылығы даму бойынша көрсеткіштер жоспары даму бағдарламасына сәйкес оқырыпте өнім алу үшін жаңа жұмыс орындарын ашу берілген тапсырмалар уақытылы орындалуда. Жалпы жоспарларымыз орындалуда. Мал басы жөнінде де 6 жыл отчеты бүгін. 4 жылда ауыл шаруашылығы отчеты уақытылы қалтайлық қорындыға тапсырып отырмыз. Қазіргі ауыл шаруашылығы басымдығы техникамен жер алуды ұйымдастырудамыз. Биылғы жоспарымыз округ бойынша күзгі машина терімі мақта 90%-ден асырамыз деп отырмыз. Жалпы көрсеткіштер, жер салық көрсеткіштері барлығы уақытысында орындалып отыр. 6 айлық жоспарымыз, болжамымыз 100% орындайтын нақты көрсеткіштерімізді көрсетеміз. Жалпы кәсіпкерлік бойынша да өз үлестерін ашып 400-ге жақын кәсіпкерлер тіркелген. Олар өз уақытысында салығын төлеп уақытылы өз жұмыстарын атқаруда. Жалпы тұрғын үй бойынша жер кезектері алуға бойынша сол мәселе жайында айтып отырсыз. Инфрақұрылым жер кезектері бойынша енді қазіргі жер кодексіне сәйкес бізде кезек жоқ ынтымақ ауылдық округінде. Себебі бізде қазіргі таңда үй салу үшін жер беріп жатқан жоқпыз біз. 2019-2020 бізде жер жоқ уақытысында беріліп кеткен бәрі. А биылғы істелген жоспарға қарасақ 25 гектар біз генпланға расширениеге жем сұрап отырмыз. Ол қазір құжатталу үстінде. Ол жерлер берілген жылы биыл бекітіліп берілсе, ол жерлер мемлекет қорына ауыл іргелі жеріне кірген жағдайда енді қазіргі талап заңына сай енді уақытысында инфрақұрылымдар тартылып берілуі мүмкін деген жоспарларымыз бар. Жалпы азаматтар жер кезекке өтінішті қайқалар бере алады, не істеу керек? Өтінішті азаматтар бізге берген жағдайда біз өзі кодекске жер салығына сәйкес біз аудандық сәулет бөліміне жолдаймыз. Олар жер тауып сызып берген жағдайда біз ауданға жер бөлу комиссиясына жолдаймыз. Оларсыз ештеңе бере алмайсыздар ма? Сонда комиссиясыз? Ауданда жер бөлу комиссиясы бар. Сол жерде бізде мүшеміз, сізде ауыл әкімдері. Сол комиссияның 10 қорытындысын алған жағдайда жерге орналастыру жобасы жасалынып, содан кейін біз қысқа мерзімге ауыл әкімінің шешімімен беріледі. Неше жыл болды жаңа қысқа мерзім? 2-3 жыл. 2-3 жылда салынбаса мемлекетке қайтару жұмыстары жүргізіледі, инспекцияға хаттар жолданып. Егер бастап қойған жағдайда болса, ол қазіргі заңға сәйкес 1 жылға сөз беруге біз құқымыз бар өз тарапымыздан 6 айға бір. Жалпы ол енді бұл жерде жер міндетті түрде жаңағы анау сәулет несімен сызылып, одан кейін барып ана комиссияның 10 қорытындысын алу міндетті, иә? Сосын бас сәулетші бекіткен жағдайда. Иә, егер де бекітпесе, ол сіз ешқандай жер біз бере алмаймыз. Сіздің неңізде жоқ, а жаңағы? Құзыретімізде жоқ. Жалпы ауылдық округте ауыз су мәселесі жайлы айта өтсеңіз қалай болып отыр? Қазіргі таңда ынтымақ ауылдық округінде 8 елді мекенде 9 ауыз су ұңғымасы бар. Құбырлардың жалпы ұзындығы 44 километрден асады. Ода жетісай қызмет қазынашылық мемлекеттік мекемесі қызмет көрсетіп отыр. Ну қазір 100% деп айта алмаймыз. 1-2 ауылымызда қазір жаңағы су ұңғымаларының проблемалары болып отыр. Кешегі аптада жаңағы аудандық мәслихаттың тұрақты комиссиясында біз бюджеттік комиссиядан ақша сұрағанбыз, олар ақша бекітілді. Неге мәлім? Адината ауылына кейін ремонтымыз бар, Ақниет ауылындағы қосымша ұңғымамызға қаражат қойылды. Жұмыстар жүргізілді ғой? Жүргізілді. Біз жағынан тараптарынан ПСДС-і бәрі дайын. Қазір заң талаптарына сәйкес конкурс жеңімпазы анықталған кезде алдымыздағы айда қойылады деп жоспарымыз бар. Жалпы жол мәселелері қалай осы сіздің округте?
инфрақұрылым көрсеткіштері бойынша Ынтымақ ауылдық округінде 8 елді мекенде 104 көше бар. Оның ұзындығы жалпы 66 километрге жақын. Оның ішінде топырақты көшелеріміз бар, ескірген көшелеріміз бар. Біз 2016 жылы ауыл ардагерлерімен қоғамдық келісіммен келісім осы аралдың билерімен, ерікті жастарымен 5 жылдық жоспарымызды бекіткен болатынбыз. Сол жоспарға сәйкес былтыр сәл кешігіп қалды жоспардан облыс бөліміне, аудан бөліміне байланысты. Биылғы жоспарымызда Барлық тұрғындарының хабары бар. Өткен жылғы аудан әкімінің есебінде біздің Ынтымақ ауылы округінде бірде-бір топырақты көше қалмайды деген, сол аудан әкімінің басшылығында қазір биылғы жылы тас төсеу жұмыстары 4 километр деген істеліп қойды. Қазір тағы бір 4-5 көшеміз қалды, жылдың соңына шейін бітеді деген жол бөлімінің жоспарлары бар. Енді ақылы қоғамдық жұмыс бойынша қазіргі уақытта неше адамды жұмысқа тарттыңыздар? Қазір дәл бүгінгі 40-қа жақын адам тартты. Олар 6 айлық бізде жұмыстар істеліп отыр. Күнделікті уақытылы жұмыстар. Негізгі істейтін жұмыстары олардың осы елді мекендердің тазалығы. Жалпы көгалдандыру мәселесі қалай жүріп отырсыңдар? Көгалдандыру бойынша біз өткен жылы осы ауыл еріктерімен, мектеп балабақшаларымен округ бойынша 10 мыңға жақын талдар еккенбіз. Олардың бәрі қазір 70%-дан асасы өніп тұр. Уақытылы суғарылып, шөптері шағылып, жұмыстар жүріп жатыр. Жалпы округте игерілмей қалған жерлер бар ма? Игерілмей қалған жер былтырғыға қарағанда биылға қазір ұсыныс беріп отырмыз, бір 12-13 гектар жерді игерілмегенді аудандық жер комитетіне қайтаруға ұсыныс беріп отырмыз. Игерілмеген жерлер бар. Жалпы былтыр арғы жылы жақсы игерілді шаруалар. Енді қазір бізде шаруаларға, ауыл шаруа қожалықтары араларына қазіргі заңдарға сәйкес ауыл шаруашылығы министрінің қолдау кезек бағдарламасына тіркелу керек. Осы сіздердің әлеуметтік желіні қолдап шаруа қожалығының төрағаларынан қазір аудандың бізді көрсеткіші Ынтымақта өте төмен болып жатыр. Көп адамдар қайтыс болып кетті кеше пай үлестерін алып. Солардың балдары заңдастырып қазіргі заң талаптарына сәйкес құжаттарын дұрыстаса деген өтінішіміз бар. Жалпы біздің ауыл округ. Жалпы неше мектеп бар? 5 мектебіміз бар. Балабақша саны қанша? Балабақша саны 13. Жалпы 3 ауысымда оқитын мектеп бар ма сізде? Жоқ бізде. Ана барлығы шешілген ғой. Барлығы шешілген. Бір ауылымызға қазір мектеп салуға жер қарастырылып жатырмыз енді. Ол қай ауыл? Ақниет ауылында. Заңға сәйкес жұмыстар жүріп жатыр. Уақытысында жеке шаруа қожалықтарына беріліп кеткен расшелеген жері. Соған қайтару жұмыстары заң талаптарына сәйкес жүріп жатыр. Алдағы уақытта жерлер алған кезде уже міндетті түрде білім ұясы салынады. Ұсыныс берілетін болады. Қаражат болса салынатын болады ол да. Жалпы елді мекенде жалпаны газдандыру мәселесі қалай қолға алынған, неше пайызға орындалды? Біздің газ 8 ауыл округте толық газдалған. 100%? 100% деп айтуға да болады, бірақ мына Нұр ауылымызда 2 көше қалып отыр қазір. 2 көше сонымен? Оны тұрғын үй коммуналдық шаруашылығымен қазір жұмыстар жүріп жатыр. Ол көшеге даже АПЗ жасап басқа да жұмыстар жүреді. Өткен жылы күз айларында сол ауылдың билерімен қос шаруашылықпен қосуға газ басшыларымен келісім болған, бірақ сол ауылдың шамасы келмеді оған. Дұрыс. Сәл үйдің аздығына байланысты толық көшелер толтырылмаған. Соның салдарынан қазір ауданнан тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінен құжаттар беріп, ұсыныстар беріліп жатыр біз саған.
Сіздер жақтан жұмыстар жүрді? Біз жағынан жұмыстар жүрді. Ауылдың бие тұрғындарының хабары бар. Өткен жылы қос бен ауданда газ подрядын организациялар қосып беретін болғанда ауылдың шамасы кемей қалды. Айтылған қаржының жартысын ұйымдастырамадық. Жалпы, мынау бүгінгі бізге берген тұшымды ақпаратың үшін рахмет, Марат мырза. Алдағы уақытта осы желі қолданушыларынан, осы ауыл азаматтарынан сіздерге осы жұмыстарыңызға деген тікелей сұрақтар болса, сіздер алдағы уақытта жауап беруге дайынсыздар. Дайынбыз. Сіздерге де рахмет, желі қолданушылар. Мен осы ауыл тұрғандарына барлығына өз атымыздан қазір дүниені жайлап атқан жаман ауру COVID-19. Қазір біздің бірінші жұмысымыз сақтық шараларын сақтау. Ол бойынша жұмыстар жүріп жатыр ма? Енді ауылда жоспар құрылған, шамамызға қарап жүргізіп жатырмыз. Ауданның басшылары жағынан қолдау көрсетіп жатыр. Дәрі дәрмектер, дезинфекция жұмыстарын. Жоспарға сәйкес? Әр адам өзі қауіпсіздік шарасын қолданса деген ұсынысымыз бар. Жаңалықтарымыз жалғасақ, Түркістан облысының полицейлері 150 миллионнан астам теңге тұратын жылқыларды ұрлаған барымташылардың қылмыстық тобын ұстады. Түркістан облысы полиция департаментінің криминалдық полиция қызметкерлері ұзақ уақыт бойы Түркістан облысының үш ауданының аумағында мал ұрлығымен айналысқан қылмыстық топты құрықтап отыр. Тергеу барысында ұсталғандардың бірі жыл бойы 14 мал ұрлығына қатысы бар екендігі анықталып отыр. Жалпы барымташылар облыстың Қазығұрт, Төлеби және Сарағаш аудандарының жайылымдарынан жылқы ұрлап отырған. Осылайша полицияға ондаған ауыл тұрғындары өздерінің малдарын жайылымнан белгісіз тұлғалар айдап әкеткені туралы арыз түсірген. Жәбірленушілердің бірі полицейлерге өткен жылдан бері мал ұрылары 15 жылқысын жымқырып кетіп, өзіне 12 миллион теңгеден астам шығын келтіргендігін хабарлаған. Аталған жайт Қазығұрт аудандық полиция бөліміне ұрлық және мал ұрлығы бойынша тіркеліпті. Түркістан облысы полиция департаментінің бастығының орынбасары полиция подполковнигі Құрманбек Сақовтың айтуынша, барымташыларды ұстау мақсатында Түркістан облысының полиция департаментінің криминалдық полиция тергеу және жергілікті полиция қызметінің тәжірибелі қызметкерлерінен арнайы жедел тергеу тобы құрылған. Тәртіп сақшылары жақын маңдағы барлық аумақтарды аралап, үй малдарын сату және сою орындарын, сондай-ақ алыс шаруа қожалықтары мен жайылымдарды тексерген. Жедел уәкілдер жинаған ақпарат көздері негізінде аталмыш мал ұрлықтарын бір қылмыстық топтың істеуі мүмкін деген болжам жасалынған. Жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде криминалдық полиция қызметкерлері Қазығұрт ауданының екі тұрғынын ұстады. Оның бірі бұрыннан сотты болыпты. Белгілі болғандай, барымташылар жайылымнан жылқыларды ұрлап, қораларында жасырын бағып, содан кейін олардың сырғаларын ауыстырған және жылқыларды базарға немесе етке өткізіп отырған. Тергеу барысында қылмыстық топтың 14 мал ұрлығына қатыстылығы анықталды. Оның 7 дерегі Қазығұртта, 5 дерегі Сарағашта және 2 дерегі Төлеби аудандарында. Жәбірленушілерге келтірілген шығынның жалпы көлемі 150 миллионнан астам теңгені құраған. Айғақты зат ретінде полицейлер 70-тен астам жылқыны тәркілеп алып, заңды иелеріне қайтарып отыр. Сондай-ақ жедел уәкілдер күдіктілердің бірінің үйінен 2 дана қару мен 8 түп қарасора тапқан. Аталған жайттарға байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 3-ші бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Заңсыз тасымалдауға жол жоқ. Түркістан облысының көліктік бақылау инспекциясы, Жетісай ауданының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдарының бөлімі, Мақтарал ауданының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдарының бөлімі, Мақтарал ауданының полиция бөлімі қызметкерлерімен бірлесіп, Жетісай Мақтарал аудандарының кіреберістерінде заңсыз жолаушылар тасымалына тосқауыл қою мақсатында рейдтік шара өткізілді. Нәтижесінде 15 автокөлік иесіне әкімшілік хаттамалар толтырылып, сақтық шараларын қамтамасыз ету мақсатында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Мамандар қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырып отыр. Бүгінгі айтарымыз осы, әр күніміз жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ел аман, жұрт тыныш десек.